Мен бүгін новый заттар әкелдім, продуктілер. О, жақсы болды ғой. Так. Мына үйге арналған зат жасаймын. Мына бүйтіп қоюға болады. Бұны пока жинап қоя тұрамыз. Саған мынандай новый фитнеске арналған зат. Зарядкалеріңді жасай бересің. Мынау маған фитнеске арналған зат емес. Ең болмағанда осы қызға жерге жататын зат істейсіз. Жерге жататын зат бола салсын, міне. Сөйтіп жатсын. Ең болмағанда. Окей. Сен не қарап тұрсың, бар енді кет. Мені ешкім жақсы көрмейді. Неше мені алып туды екен, неге мені жетім қылғызып жібермейді екен. Бәрібір мені жақсы көрмейді. Ең болмағанда осы затымды алдым ғой. Осымен жаттым. Мен бұйырса енді көшіп кетемін. Иә. Бүйтіп алайыншы үстімнен. Шешіл! Наконец-то. И сосын саған, так, мына бере жіберейікші. Сосын саған мынандай ладно, саған мынандай ручка алдым. Мынандай рюкзак алдым. Сосын мынандай лампа алдым үйге. Пожалуй, мынаны мынақта берейік. Давай, давай, маған тұрған жоқ так. Иә. Әй, қызым, дай кел. Ау, ау, не болды? Мә, мынау саған тоже. Ой, рахмет. Итім ғана жақсы көрмесе мені. Енді мыналарды мында қойып қояйық. Әдемі екен. Ручкам да әдемі екен, мен шашымды түсімен. Ой, иә. Мына қорапты да мында сақтап қояйық, если что. Түн болды, короче. Мен қазір жуынып жатам. Мен де киімді ұстап жата беремін. Иә, иә. Так, пижама қайда біздің? Мен екен ғой. Пижамамды киіп алдым. Так, светтерді жағып қояйыншы. Қараңғы болды. Так, басқа қай жердің светтері бар бізде жағылатын? Қорқып жатырмын. Ладно. Басыма киіп алайын. Так. Так. Ойбай. Мынаны істейміз. Так. Где у нас щетка выйдет? Сен боп қалдың ба? Мен қар болам. Күте тұршы. Жақсы, ұйықтай беремін. Жақпас. Шомылмайды, тісім жумайды. Так, то есть астын. Алайық. Ұйқы болдым. Все, пижама майда менің. Так. Бүгін мынандай пижама киеміз. Қайырлы түн, қайырлы түн. Бүгін мен қашып үлгеремін. Так, мен тағы да мына алуым керек. Ертең түнде қашамын. Тамақ жемедің ғой сен бүгін. Сен мұнда жүресің, енді басқа зат жоқ. Үлкен болсаң да осында жүре тұруың керек енді. Мен қазір тамақ берейін. Так, сен не жейсің? Мұнда отыр. Мен де отырайын. Так. Тағы да не саған не жасап берсем болады? Бар затты жей тұрасың ба? Сүт жей тұр. Мен де сүт жейін. Так, басқа не зат жейміз? Тағы мен өзіме жұмыртқа қуырып алдым. Саған мынандай бере салайын енді. Қайда? Ана жоғалып кетті. Ең соңғысы еді жақсы. Жұмыртқа қуырып алайын. Тоқта. Сковородка алайық. Всё. Вот. Мынаны сок гранатовый. Маған мынаны жеуге болмайтын секілді, желмей жатыр. Жарайды. Әдемі, иә. Болды, кеттік. Қалды ғой. Щеткілер анам мен әкемдікі, соның ішіне тиіспеймін. Болды, енді жататын уақыт келді. Болды. Болды, бәріңе қайырлы түн, мен ұйықтадым. Таң атты. Тұр. Не болды? Жұмыс заттарымызға барайық. Жарайды. Бүгін басқа зат кигім келіп тұр. Менде. Давай екеуміз андай киім киейік. Жарайды. Алдым. Душқа түсіп алайық. Иә, мен сүйкіп отырамын. Жақсы. Мәссаған, мен тамақ жеуді ұмытып кеттім. Ата-аналарым ұштырып кеткен. Тез жасап тастайын. Не жасауға болады? Жұмыртқа жасап берейін. Кешегі жұмыртқадан тек қана біреу қалды. Енді не істеймін? Кетеді болды. Тамақ жасауға болады. Так. Неге алынбай жатыр? Неге лук алынбай жатыр? Болды, нормально. Енді тек фрукты қойып қояйын чаймен. Чайник қайда? Қайда шешіп болды чайник? Чайник сен қайда жүр? Тез-тез жасап тастайын фруктыларды. Енді салат жасау керек. Қойып тастайын. Чай қайнап кетті. Всё. Чай так, кисе, кисе, кисе. Так. Ішіп тастайын. Болды, енді шай құямыз. Ыстық шай. Ерте тұрып жасап істеп болғаннан кейін сияқты жатамыз. Енді ерте тұрып тамақты пісіріп қайтадан ұйықтағанда кейіп танытамыз. Уф. Анасы бізге тамақ істеген бе екен, қалай ойлайсың? Істеген шығар. Мен айтсам, мен сен сияқты жұмылмаймын. Кете. Так, все, мен дайынмын. Әлі ұйықтап жатырмын. Кеттік, тамақты көрейік. Жасап қойыпты. Оф. Осыған шүкір. Фу, мен помидор жемеймін. Мен жеймін. Мынау не, лук пен затты бірге қосып бізді өлтірейін деп жүр ма? Неғып жүр мына қыз? Өлтіріп қоймаса екен. Тамақлары қатты ыстық екен. Жап-жаңа тұрған ба? Білмеймін, не болса сол болсын, жұмысқа кеттік құрсын. Иә, кеттік. Типа аналар жұмысқа кетті. Лақай. Көріп тұрмын, жейді ма? Ештеңе жоқ. Тамақ продукт деген. Ладно. Бүгін мен кетемін ғой. Сондықтан жинала берейін. Мына қорапты алайын. Сумкаға анамдікіне тиіспеймін. Сумкаға өзімнің жататын затымды мынаны саламын сумкаға. Мынау сыймайды. Сондықтан мына затқа саламын. Күшігімді алып кетсем бе екен, алып кетпей ақ қойсам ба екен? Алып кетемін әрине. Ғой. Так, басқа не алсам екен? Алатын тамақтар жоқ екен, мына затымды алайын. Менің ойыншығым қайда? Менің ойыншығым. Тағы да не алсам болады? Күшігімнің үйі сыймайды уже. Шоқтыр алайын. Олар ұрыспайды деген үміттемін. Мені жақсы көрмесе онда менің үйден кеткенім жөн шығар. Енді қалған тек ақшам. Точно, киімдерімді ұмытып бара жатырмын. Енді салайын. Салып аламын. Алып шығып кетеміз. Кеттік. Затты қолыма алайын. Болды, кеттік. Ну, типа, ол да кетіп қалды. Ол типа жаяу көп сағаттар жүріп әрең бір свалка тапты. Әрең келдім ғой. Мында әртүрлі заттар бар екен, біреу тұратын секілді, қорқып тұрмын. Ой, мында киім бар екен. Киіп алайын, жақсы болды ғой. Мына жерді қарап